kendetini birlikte yapamış. Toplarını sırtma ama kendetini yapamış. Bu sabah sırtı biraz bulundu da şahit kutumu sıktayım. Eskete süre. Alenda kırmette aşağı gitti. Buna bir ömür boyu muhalif olmanın adı babanı ki, buna bir de radyoşlar var, bu bir de ustazlar, ruhal ustazlar bu işte. Biraz önce ben de olsun da yerimde söyleyeyim, bırak bu tür ışkan kalıp da okuydu bölümek bunlar. Ötken 22 yaşında muhalif edim, kadar 12 yaşında ayağına gitip kaldık, 47 yıl. Buna orta ben aydın dediğim bana, orta kaçıp adamlarla ben vermişler. Ben de deyip olsun yetkiyorum, ben edim, şuna ineyim. Ben oturan Yesenge Dağlan, Yesahan, bu Kazakistan'da kaçama üniversitelerde rektör olan kısa. Hansama demirde prorektör olgan kısa. Hansama ortalıkta kengişi olgan kısa. Aynal köp ne kadar oturganda bizim nerede ortam başkanı baklarına biz kattı kuhanı oturmuz. Bana da yedirde kendimizi kattı. Ama şahı bunda sırağında ben öyle kattı kuhanı oturmuz. Oda ki münajede sırtından esliyken kısımız devrimde bir janar deyin arımız otur. O kısımda prorektörlerimiz ne kadar biz de kattı kuhanı oturmuz. Ali Mirza Akman'da ekslerin ekisinin ödemlet akşağılarımızın prozalık tuğundularını bizdir eyleyin. Alışacağın şehitlerine tüleri odarlılar. O köylükün kadın görüntüsünün komislerinden, ramanlarından, ayımelerinden kadın yedi ağzına karattan bugün jazuşurum demizinde. Ondan doktora, profesör doğusunda, oğlanlarla öz vatında görüldüğünde jümüş değil olur. Bırak, koz altınlarımen boyundatkan okumandar. Talantı öpüm ağalarınız. Erlaz Kayrıbek'tin ölümlerini okumuzlar. Ötken oğuzunda sayımaları, balladaları, lirikası, erden tamamen ekimede kalıpta ayrılan alıştığının oryatları. Abdülaziz Dostan kalınlarına bir cömert deyin ağlarız. Bir de aşağıları Şeyhullah Şeyh Ahmet Vatı'ndan ortaklı direktör olup yani Kazak tıra deyin meselene her gün deyin gözük yani gözlük başlatın institü var son. Bugün Toga, al buradan yiyin oturan o doktor Elbet deyin ağlarız. Bugün kalk bayezcesinde konuşuyor. Bugün Aytis Krakı'nda dediğin bugün kulağıma kalın doktor Elbet. Aa, öz vatın edemiz yönleri içinde kol cazı var. Tekstologiya, inovasiya bölümünün kadar bugün yürüsü. Bile alışan şehirlerde atkan bir tükün o Şimcan'da Mongolia'nın bugün Erdoğan aralar bir tükün kalır bir tükün dedi. Onun adı sana oturan kısa bir yıl sayın komisyon tüyümüsü Lavayak'ta üniversiteye ödü direk İnstitüt'ün direkti orın basarı Kaya kendince bir ılımlı yolları şeyin var ki Çiğhiye'de dur. Sonra kendince bir şehirde ılım ve şartlar koyup özümün her yerde balandı bakar tutuklu atsa tanış otur. Kerimet. Bana şehirde benim daha ülke şaşırtım otur. Bu tırkana bizim maçta oturduğum için tek söylemene. Bu Şimcan'ın kazan etkiler, Kazakistan'ın kazan etkiler, Ayak Canibek Kad arna aytat kan torpolun atkan ide. Turdan nagı sündüge respublika lahında aytan. Al menen aytan sözünde aytan, mына жерде кыскартып айтайын, өткен мына қарадыр. Бул Қазақстан жөнінде көп жылдар жазылды, диссертациялар болды. Қаншама монография еңбектер жазылды айтты. Мен мына жерде бір ақ нәрсе айтқым керек. Мына бізде әдебиет тарихында мен әлем әдебиетінің және қазақ әдебиетінің дәріс оқимын қазір. Әлем әдебиетінің оқулықтарын республика бар оқу орындарында қазір оқытып жатыр. Лайк етіп бір құбылыс бар. Әр ғалымдығы үлкен, әр ақынды тұтасқан адамдар бар бізде. Әбунәс әл-Фарабиден бастап, үлкен ғалым негізі бар, қаламгер ғалым бәрі ғалым сияқты ғой. Зерттейді, зерттейді. Бірақ қазір ол еңбектер жаза жүреді да, әр бір жағынан үлкен поэзиялық туынды жасайды. Осы тұрғыда қарасаңдар ойланасың, өйткені сіздер тұрғанда ауыл шаруашылығы саласының мамандары, техникалық инженерлеріңізді сіздер білесіздер шәкірттер. Өйткені Олжас Сүлейменовтың негізгі мамандығы осы мына техникалық университеттерге де биолог дейді, биолог қараңыз. Бүкіл биологтың да табиғатында бұның да бір үлкен сабақтастық бар шығар. Ол мүмкін жер ойнауын зерттеу деген асылдың кенін неше түрлі асыл іздеуменен бірақ сөздің кенін асыл іздеумен іздеумен жүрген халықпыз ғой біз адамзат жалпы іздеуші тірлікке қалай келдің оңгәләп пәнеге соларды біз іздеушіміз бір жақсылықты іздеуді құрамыз тапқанымызша табамыз таппасақ қалармыз. Бірақ осының бәрінде мен айтатыным Олжас Сүлейменов әлемдік өркениеттегі ғалым ақындар қайраткер ақындар деп аталатын ғалым білек бар соның алдында соның сапындағы адам деп айту керек. Сондықтан мына шығармашылығында оқысаңдар ертең өзі биолог болып қандай ғалым классик деңгейге көтеріп деп мына отырған сіздер қай мамандықты білмеймін әйтеуір ауылдың ортасына баратын ғалым қайраткерсіңдер сонда жердің әйтеуір нағыз ортасында жүрсің ертең амандық болса ал енді сол Олжастың өлеңдерінде ең атап айтамын неге жұртта дұрыс үлкендерді аз иә не себепті мен алып келдім мына қараңыз қазір соңғы кітабы атам заманғы түркілер дейді қараңыз ежелгі түркі тілдерімен жазуының пайда болу хақында деп мына қараңыз мынадай ғылыми еңбек кәдімгі грамматика ше кәдімгі лексика фонетика грамматикалық талдаулар түркі тілдерінің салыстырма грамматикасы деген бар сонда біз арнайы әлгі кандидаттар доктор диплом алған ғалымдар деген былай тұрады ғой иә ал мына кісі ондай атақ тілейді болмаса мына қараңыз мынадай қалың қалың бірнеше кітаптар бар бүкіл әлем тілдерін зерттеуші кәдімгі өзім білетін лексика фонетика грамматикалық тұрғыдан қай грамматикаларды зерттеп
Bine, bülürde kararın kaldığım tarafında kararın ne dedi, kerim edin. Bülürde Toğuslan, Türk'ü Slavyan tanı degen, bu kişi Türk'ülük Slavyan tanışlık degen pen İngilizce'nde bana biraz sonra ısın saykandım. Yani bana aykandı, bizim sözümüzün başın bölüge Slavyan tıklardan söz olduğunda dedi. Söz derim ben. Bir kezleri bir Arap kalım gelip, Azimbay, Oybay, Mahamet diye bir ucumunda boy, Oybay bizim sözlerimiz, Mahamet tıklara odursa, bu ne yaptı, bu ne kezleşip, деген дейді батыр ғой, мысал үшін. Міне бұл жерде қарасақ, бізден алған екен қарамыздар. Ана бізге келген ислам өркениеті, бізге қатысты келген мәдениеттің араласым кезеңдерінде біздің қазақ сөздері кәдімгідей анау баяғы есінен түсіп сұлтан бейбарыс бастаған кезде мамлюктер сұлтандығы деймін да патшалығы қазақ хандығының біреуі болды, бір тармағы болды. Неге барды араб түбінде сонда біздің сол мамлюктер барғанымыз айқындап отыр мысал үшін. Сондықтан біз әлем өркениетінде үлкен орнымыз бар екендігі олжас өзінің поэзиялық шығармаларында да зерттеулерінде де тамаша кәдімгі сондай үлкен бейнеліп кеткендігі анық. Енді ол жерде бәрін оқымайын да, бірақ өзім сүйсіндірген осы сөзге дейін. Қара, мынадай өлеңдерге қараңыз. Бәріміз ұлы дала елі деп атайтын болдық қой қазір қарасыңдар. Ел басымыз айтып міне ұлы дала перзенттеріміз. Шырларының бәрі дала. Өйткені атқұлағында ойлап өскен жас кезімізден әкеміздің тірі кезінде қазір бәйге шапқан қазақтармыз ұлымызда қызымызда. Былай дейді, арғымақ деп өлең бар. Ата баба аруағы дейді, ол сәйгүлік дейді. Немесе домбырасын қашын жердің ақырын адресін Азия дейді қараңыз. Қыстауға көшу дейді, Махамбетке дейді. Қазақ үшін қашанда қыр қазға Махамбеттің өлер алдындағы ойы. Мен таңсықтың тұяғыне тұлпардың сұр жебедей кен маңдайын тас тұрған деген кілең қандай керемет дала. Даладағы біздің батырлар, арғылары бабаларымыз керемет деген мына өздеріндей кеше бүгін сіздер енді тарихқа оқыласыңдар. Ертең бір кездер 70-80 жылдан кейін сіздер алла амандық болса жастарыңызға жайлы бере беріңіздер. Сол сияқты далалықтар бізде қарап беремін. Ол қадыр мырзаев аудармасында ішінде олжастың өлеңдері қазаққа жеткен екен. Мына қараңыз, алақандай даладағы аттандай нөсершілікке бейшесінен батқандай құйғытсан бір дала қала болады ау көз алдында аунап бара жатқандай от дегендей ашалқанға етіңе арғымағым шығып жердің өтіне шабуылдап құрышқылап тұяқпен перілеші жалтақ жолдың бетіне арғымақтар деген өлеңіне қараңыз. Мына жерде тұлпарменен сабаттасты қош тұлпарым болған талай ақ көбік жатырмын мен көр зынданға шақ көніп шау шау бұрал бетке тастайды ау қайран басты жүрген кеше бақ қонып. Бұл мына өлеңі мына жерде бір батыр Мәмбеттің өлер алдында сөздеп келеді. Даланың жатады кім болса да. Міне осылайша олжас өлеңдерінде далаға қайрықша ықыласпен қарау, даланы ардақтау, жалпы қайсарлық өрш рух ұлықталады. Сондықтан геолог олжас үлкен классик ақын, классик қалыстың зерттеулердің ғалым болуындағы бұл даланы сүйгендігіне, мына топырағын сүйгендігіне өзі де мойындайды өлеңдерінде. Мен мына қаланың жағдайында өскен адам едім дейді, Алматы қаласы болған бұл кезде. Бірақ сөйте отырып бүкіл қала, дала, ауыл бір болмыс осыны олжастың өлеңдеріне зерттеулеріне сыйып келіп жер жаһандық планетаның жыршысы болып кетті ғой. Мәселе сонда аса бір назар аударатын нәрсе қазақ ортасында жүріп қазақтың қолынан қаза тапқан адамдарға қатты қарайды. Сол үшін бұл жерде хакім абайдың бәрі отыр ертең ел амандық болса талай жердің басшысы боласыңдар, маман боласыңдар. Абайдың сөзі бар, біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос деген сөзге қазір дені ойлар керек. Тура Махамбеттің басы кесілейін деп жатқан сәттегі оны ол әрине оймен логика тұр деп ойлаймын, психология бөлек. Соның Махамбеттің өлер алдындағы ойы деген өлең қарашы. Махамбеттің өлер алдындағы ойы бар, олжас соның атынан жырлап тұр. Былай соған арнап тұр. Мына жерде Махамбетке арнайды. Қас жауында ел алдында жазықты жерге қағып жіберіпсің қазықты. Қайтар болсын бірақ сенің жырыңның ар жағында жатар бір нәзіктік. О даланың жолбарысы көк жалы. Олжастың арнау Махамбетті сондай сәттерін ойлап ана өлеңді оқымай ақ қояйын. Қазір. О заманның даланың жолбарысы көк жалы. Көк жал бөрі қай кезде де ол жалы. Өзіңнен де сөзіңнен де әйтеуір сенен кетті ау дейді қанның ажалы. Дұшпаныңнан қайтты кегін қайт десең айтып сапсың ақиқатты айт десе қандай бақыт ақын болып туғаным дейді. Сені ақын деп бермедім әйтпесе деп мінекей олжас шүкірлік етеді. Мен ақын болып туғаныма шүкір деймін әйткені әйтпесе мен сен ақын екенін білмес едім ау дейді. Енді арманды өкініш әрине бәріміз де ойлаймыз. Білесіңдер кеше марқұм болған нарымжан отарбаевтың
baş деген драмасын көрген шығарды, спектакль бар, Махамбеттің басы деген сөз, бізде бірге тұрған қасындағы кешегі байдың әйелдесі, ауылдасы, туысы, ықыластың қапияда келіп, сен көтеріп келгеннен кейін ұтқанда басын келіп, оған емес болып қалмайды ма жалғыз Махамбеттің. Әйтпесе 20-дан 30-дан бөлінбейтін Махамбеттің басы алдына ма бөлінбейді. Сонда мен бағана айтқан сөзімде айтып кетейін, өйткені тағдыр айтып айтамын, біріңді қазақ, біріңді дос, көрмесесің бәрі дос. Біз біріккен қалпымызда, тату қалпымызда, осындай тез келген іс шақырғанда болған бір біз ұрттаған қалпымызда ғана қазақ елі болып кететінімізді ұмытпау үшін мына өлең керек. Неткен жомарт Махамбет Иманұлы ұмытпаңдар деген Олжас Махамбет деп сөйлепті. Неткен жомарт, неткен батыр ер еді, ер еліме мендей сарбаз керегі, зарлы өлімге жер болсам мен үшін оның өзін қуана айтып береді. Олар бірге түңіледі түңілсем, олар бірге бүгіледі бүгілсем, теңіз біткен кеуіп қалған тәрізді қайран жайық қайранына үңілсем. Мойныма елдің жаны малы астығы, мойнымда елдің жаны малы астығы, көрген емен еш уақытта бастығып, елдің мұңын елдің жоғын жоқтаған, көмейіме қойсам да қан тастырып дейді. Қараңыз неге, осындай қалыптағы Олжас Сүлейменовтің тағдыры. Әйтпесе айран құрттап, қойын құрттап дейтін сөз бар ғой қазақта. Геологиясын аттары, таудастар алар өзімен жүрсе айлығын жоғары алып қызмет істеп кетсе не болады, бірақ бәрін тәрбиетіп, бірыңғай осындай бойын бұған шығармашылық табиғи талантпенен әрі үлкен ақын, лирик ақын, эпик ақын, мен поэмаларды айтып жүрмін балалар, бірақ уақыты сыймайды. Ғылыми зерттеу еңбектерінің өзі қаншама саласы бар, әлденше ондаған диссертациялар арқау болып келе жатыр. Сондықтан құрметті айналайын балалар, құрметті шәкірттер, Олжастың шығармашылығын зерттеу зерделеу жаңа дәуірге аяқтасты. Өйткені болашаққа бағдар рухани жаңғыру деп аталатын бағдарлама мақаланың аясынан қараған кезде бағана сөйлеген азаматтарымыз тамаша айтып кетті ғой өздері. Сонау 60 жылдары қалай қала қолына қалам алды, өзінің барамыздағы бүкіл өңірлердегі жазулар, біздің ырымызға іски буын түркі дәуірлеріндегі біздің өрнектеріміз, ата бабаның рух жырлары барлығын түгендеп қолынан келгенше еңбек етіп қасына барып суретке түсіріп керек болатын болса соның бәрін аянбай еңбек етіп әрі шығармашылық тұлға әрі қоғам қайраткері мемлекет атынан қазіргі соңғы 27 жылдың ішінде қазақстан республикасының атынан әлемдік деңгейде біріккен ұлттар ұйымындағы тұрақты өкілі тұрған адамды біз әрине ұлттың ұлы мақтанышы дейміз. Біздің болашаққа бағдарламамызда сіздердің мамандығыңызды игеріңіз, бірақ осындай шығармашылық табиғи талантының ұшқыны болса оны дарытыңыздар. Орталарыңызда қалайтын бір адам, әрі Имрасовпен баштарыңызды айтып беріп отырмын. Ана жерде Алмат Исаби деп аталатын қазақтың қазіргі тәуелсіздігі қазақ поэзиясының аса көрнекті тұлғаларын беріп отыр. Біздің талант ініміз осы жерде жұмыс істейсіз дедім бір. Осылайша шығармашылықтарыңызды ұшырап, тамаша өнерменен ертеңгі Олжас тану әлеміне, қазақ тану әлеміне, Қазақстан республикасының алдыңғы болашағына үлес қосатын азаматты өзіме тілектестігімді білдіремін. Рахмет тыңдағандарыңызға.